Черкесктен сөйлөйүбүз. Күн жакшы болсун, баалуу радио тыңдоочулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү микрофонунун алдында Алимат Матакаева. Башлайбыз бизде Республикада деген радио берүүбүздү. Узганымада биздин куралымызда Россиянын күнү байрамшыланды, анын калыбында республиканын неше бир жашоочуларына сыйлы атлар да берилдилер. Куралымыздын эң маанилүү байрамдарынын бириси Россиянын күнү адеттегинче биздин республикабызда кең белгиленди. Анын калыбында Черкесктин маданият үйүндө йортумуздун неше бир жашоочуларына сыйлы атлар берилдилер. Амаламада Караша Черкес Республикасынын башчысы Рашид Темрезов ашты. Искренне хочу поздравить вас с большим и значимым праздником для каждого жителя нашей Родины, с Днем России. Өзінің сөзінде республикамыздың етекшісі бұл байрамбызым өкметіміздің көп өмірлік бірер ерлерді еңіл болмаған тарихлық елін белгілей тағаны ақында іске салды. Сөйлігі заманда елді сүйу деген аңлам яңғы манеді ергістеді, деді ол өзінің сөзінде. Бұл байрам бізім халқлардың бірлігі келектің алдындағы яуаплық ақында білдіреді, деді ол. Республикамыздың түрлі тармақларында намыслы сілеген, оның өрленуіне үлкен үлестерін кіргізген ердестерімізге Рашид Темрезов үрметлі атлар сауғалады. Олардың санында Қараша Черкес Республикасы алдында үрмет үшін орденлерді болдылар. Карачаева Черкесия вступила свой большой период жизни. Бүгін біздің республикамыз үлкен жасау жолын өткен. Сол жолда көп қиындықтар да, игіліктер де болдылар. Біздің халықтар бары оралулықтарды сыйман өттілер. Біздің құралымызға кие байрам күнімен жұртымызға өрленуді сағынамын, деді жоғары білімлендіру тармағының ветераны Зоя Хубиева. Сауғаланғандардың ішінде біздің бауырдасымыз Черкесктің орта мектебінің оқытушысы Наиля Сатимирова да болды. Оға республиканың ат қазанған оқытушысы деген ат берілді. Әдеттегінше Россияның күнінде бірінші кере паспортларды алу амбаламасы да озды. Республиканың түрлі районларынан келген 12 оқушыға паспортларды Рашид Темрезов ұзатты. Байрам амбаламасы республиканың ершыларынан М6 ансамблінің концертімен бажарылды. Озған Немада республиканың орталығында тағы да бір икон амалама социалық құлықшыларының күні озды. Оның қалыбында Ясылы Арал паркында икон амалама атқарылды. Бүгін ұйылғандардың барысында социалық құлықшыларының күнделік істерінің мәнелігі ақында хабарладылар. Айрым сөзлер социалық службадың ветеранларына қаратылды. Амаламадың барысында тармақтың құлықшыларына, коллективлерге Қараша Черкес Республикасының правительствосының халқы ының атынан сый грамоталар, мүсіреу хатлар ұзаттылар. Байрамның қалыбында ұйылғандардың алдында республикамыздың яратушылық коллективлері өнершіліктерін көрсеттілер.
Түнөөнөрдө Дагыстан Республикасынан 20 атлылар Кобан жерине жол алдылар. Бу экинчи ногайлардын атлар менен көшүүлөрү айлак маанилүү иш болду. Онун акында биз келген конаклардын бирисi Дагыстан Республикасынан Ногай деген ат спорт клубунун жетекчиси Абдулла Атангулов менен хабарлаштык. Абдулла, мен сөйлөй, сиз Ногай эр адамдар менен кошул мүмкүнсүз, атлылар менен Ногай атлылар менен. Не затка багышланган эди? Калай келдиңиз? Кимдер бар эди? Неше адам боласыз? Биз 20 адам болуп келдик мында. Аллага шүгүр жеттик, ару аман эсен жеттик. Багышланган бул переходубуз биздин мына поддержкага, спецоперация мына Украинада биздин дагды жүргөн кетилергибизге. Олар онда согуз жүрүп отурлар, ошолор аман десең кайтып үйгө келсин деп, аман десең кайтып келсин деп, олар юукларын, ата-аналарын сүйүндүрсүн деп. Сол маанай менен биз спецзаты шушу переходду басадык. Мине мен сурам керек, сиз узак жолду өтүп келдиңиз. Кайсы аулдардан кошулган сизге атылар? Эң узак аулдардан Кизарский районунан чыккан, Дагестандын Сангис аулдан, соң Горбовка аулдан, Крестьяновка аулдан чыкканлар. Нагайский районунан санаса Татлы Булак ауылдан, Калинин ауыл деп айтылат ага. Тереклиден, Карасуу ауылдан, Кумла ауылдан, Нариманнан. Сом Ставропольск районуна чыккан заманда бизге кошулдулар. Махмут ауылдан, Коясылдан, Кангылдан кошулдулар. Сүйтүп мында 20 ат болуп, Аллага шүгүр жеттик, кирдик. Айтым келет, мына бар ауылдарда да бизди кош этип алдылар, сыйлап, икон сыйытып бизди сүйтүп жолго да салып жибердилер. Сого мен күйөз өтөмүн, күйөзденемин. Биздин Ногай халкыбызда андай, ондай копасагандай бир халкта да жок. Биз бүгүн мактанабыз, өктөм сыйбыз. Башка миллеттерди алып карасак, бүгүн олар чыкса, аулунан чыккан соң оларды бирде да карамайды оларды. Өктөм сыймын биздин Ногай халкыбыз менен. Биз бес дүйнө менен шашырап турган болсок да, бүгүн биз мына чыкканбыз. Бизди жер-жерде чыккан заманда жер-жерде бизди кош алдылар. Жер-жерде бизге даже бир алып чыгармады, бермедилер. Колмады, ашамады, жолго салып берет, өзүмүз менен салып берет, ашамады. Сого көрө биз мына мындан бүгүн Астраханга барсак да өзүбүздүн ногайларыбызга барабыз. Кырымга барсак да өзүбүздүн ногайларыбызга барабыз. Чечняга барсак да өзүбүздүкүлөрүнө барабыз. Мында Кобанга келсек да өзүбүздүн ногайларыбызга барабыз. Бизди бар жерде да кош алдылар. Ондой ногойчулук деген бир миллетте да жок деп ойлоймун мен. Сого мен өктөм сыйм бүгүн. Ондой бир миллетте да ондой ногойчулук деген зат жок. А мына атчылыкты жандандыруу, ногайдын атын, асыл атын жандандыруу деген уюмунда наризаттар козгорулат. Бүгүнкү күндө кадиялдей экен, ногайлар атты жандандырмага, өзүн асыл атларын жандандырмага жанадылар. Аттар менен переходтор дейбиз. Маанеси бүгүн биз халыкка популяризировать этебиз биз мына конный вид спортоду. Атчылар көп болсун арамызда. Бүгүн мен атымды алсам, кедемге ат алсам, кедемдин достору бар. Вот ол достор айтар аталарына, папа мага да алат деп. Сүйтүп көрүн болуп башкаларга да көп адам атка отурар. Көп адам эсе бүгүн интересин проявлять этсе, будет заинтересован да, орусча айтканда Ногай породомузду бүгүнгө тургузбага, возражение этпе. Рязань областындагы бурунгу кала Касымовта түнөөнлөрдө Ногай ордасынын бийи Юсуп мырзанын кызы Казан ханлыгынын хан бийкеси Сүйүнбүкөгө эстелик салынды. Бу өз Эдил Булгар өкмөттүн халыклары менен ислам динин алуунун 1100 жылдыгына эми Касым халасынын түзүлгөнүнө 870 жылдыгына аталган.
Қазан ханлығының хан бикесі Сүйінбикеге Касымов қаласында естеліктің ашылуы манелі белгілі іс. Бұ ашылу Россиядың мұсылманларының дін управлениесінің қаршегуімен болдырылған. Естеліктің авторлары Россиядың атқазанған суретшісі Вениамин Сидоренко, имсания тілмелерінің кандидаты скульптор Андрей Губко боладылар. Естелік хан мешітінің янында Шахали ханның қабірінің қасында орнасқан. Ноғай ордасының бие Юсуп Мырзаның қызы Сүйінбике орта өмірлердегі ең белгілі хан бике болады. Үш ханның Жаналидің, Сафагерейдің, Шихалидің бикесі Сүйінбике Қазан ханлығын ең қиынлы, ең ауыр заманларында басшылаған. Ноғай ордасының бие Юсуптың қызы Сүйінбике Саулай Евразияның сонымен біргесіне біздің милетіміздің тарихында манелі із қалдырған. Оның Қазан ханлығының тағында тұрған заманы маданияттың, саниаттың өсуі мен түрлі өнерлердің үрленуімен белгілі болады. Оның ақында белгілі Ноғай әлімі Ашимси Калиев бұлай айтқаны біздің радиофондымызда сақланған. Біріншілей Сүйінбикенің атағы көкке шыққанлығы ол ханлардың ханымы болып ханлардың хатыны болған. Соның болуының бірінші себебі ол Атақлы Ноғай қыралының ханының қызы болған. Ене сонда оның үйкен күші. Ноғай халқының атағы, Ноғай халқының қуаты, Ноғай халқының көп санлығы, байлығы, оның яшаған ерлерінің бек үйкен мәнесі болғанлығы. Оннан басқада болып екіленші, оның әлбетте екінші орында Сүйінбикенің Яшау әрекетінде бақтысында екінші орынды тұтады оның ақылы. Ол әрбір ханның өзінің ерінің, өзінің төңірегінде айланған адамдардың государстволық әрекетші адамдардың ха көңіліне етіп, государствомында соңғысы Сафагерей өлгеннен соң оннан тапқан өтемшікерей деп 1546 жылда туған өтемшікерей деп кішкей ұлы болған Сүйінбикенің сол бала өсіп еткіші Қазан ханлығыман өзі де басшылық етіп тұрған. Сонан басқа болып, сол 14-15 жылдың ішінде Қазанда ханым болып тұрған заманда Сүйінбике өзінің төңірегіне ершыларды, домбырашыларды, сыбызғышыларды, ойыншы, өзі де ойнап та білген, күліп та білген, иванып та білген Сүйінбике өз төңірегіне сондай өнерші адамдарды жиып тұрған. Оннан басқа болып Қазан шәһәрінде, о заманда 16-шы өмірде Қазан шәһәрі үйкен шаһар болған, үйкен культуралық саудалық, сату алулық мәнесі болған үйкен. Сонда көп мешітлер ашқан, көп минаретлер ашқан Сүйінбике оның ері хан Сафагерей. Сондай басқа да көп затларды еткен. Иван Грозный Қазанда алмаға деп көп кар шеккен, әрекет шеккен. Оның бірінші мұрады Меску княжествоның Каспий деңізіне шығуы болған. Ол зат күнтуар қыраллармен сату алу байланысларды бекітпеге амал берген. Сүйінбикеге Қазан ханлығын қоршалау үшін Қырым Қазан әскершілерімен көп күш салмағы керек деп ол салған. Ставрополь крайынан ямағатшы әрекетші Анвар Суинов бұлай хабарлаған еді озған берулердің бірісінде. Орыслар Қазандалма шалысқанда, анда бізім Ноғай ханшасымыз Қазанды ұслап тұрған Юсуптың қызы Сүйінбике. Сүйінбикеге Қазан ханығына Юсуп Мырза әскер көтеріп барып көмек етек болды. Әскерді көтерме бұйырып бергенде Исмаил айтты мен бармаймын деді. Мен әскерім анда қосылмайды деді сенікіне. Есен барсаң сенің жұртларыңды бұзып, сенің еріңді тонап біріңізді өлтіремін деді Исмаил. Соны көріп Юсуп ұлы биіміз жіберді Қазанға тек 30 мың әскер. Көмек етпе өзінің әскерінен бөліп бәрсіне жіберіп болмады. Не сен сөйтіп айтылғаннан соң бек қауіпті болған зат. Ноғайлар енді көмек етті Қазанға. Көреміз, тарих көрсетті,
o kömök az bolgan. Kazan ханлыгынын ханбикеси, Ноғай бие Юсуптун кызы Сүйүмбике өзүнүн кайгылы, кыйынлы бактысына да карамай, халкынын тарыхынын бетлеринде эңде сүйүклүү бике болуп калады. Онун келбети бурунгу эмалга адабият чыгармаларында санаятта калган. Ноғай халкынын кызы Сүйүмбикенин аты тарыхта ярык жылдыздай болуп янып, энди де өмүрлөргө айтылат. Манелі кітап Кубан Ноғайлардан Ұлы Аталы Қауғадың қатнасушыларына бағысланған. Оны түзуші Светлана Найманова Булгарова кітапты шығаруға 5 жылын берген. Ноғайдың егіт әдемлері ақында білдірулер ийіп баспалау деген ой Светлана Найманова да көптен жүрегінде бар еді. Қауғадың ветераны Қылышкерей Булгаровтың қызы оға бұ тема юық ем аңламлы. Өз туғанлары, ауылдаслары ақында мүлетке еткеру, икон сауап деген ойман ол құлыққа кірісті. 2014 жылда районный библиотекада директор болып қолғадыдан заманда біз жиып басылады қалғада болғанлардың ақынан материал Адыхабыске районын. Сөйтіп материал жиыдық, грант алдық и со мынады книга памяти и славы Адыхабыске района деп біз книга шығардық и памятники участникам Великой Отечественной войны Адыхабыского района. Шықты. Онадан соң район, яңы район болған, Ногайский район имен ойландым. А сол Ногайский районның ветеранларының тылда құлық еткенлердің ақынан жияйым, материал етейім. Деп, от, ене сонадан басланды материал жиылып. Архивлерден, библиотекалардан, краевой библиотекада баратаным, райвоенкоматтын материалларыман сүйтіп, сон құлықлар басланды. Сосын Манелі іске аталып, республикалық кітапханасында оның презентациясы өтті. Арбір бас ол көп еллық ізілеу тергеу құлықлардың тамамы. Арбір білдіру ол халқымыздың естелігі, адамлердің, әйелдердің бақтысы, емгерек яралары. Олардың барысында автор жүрегінен өткерген. Кітапта айрым бөлік болып, тыл құлықшылар ақында білдірулер де бар. Тылда болғандардың ақынан еткек заманда бір списокта неде қалған жоқ. Көплер кеткенлер, Уралға кеткенлер, еркен юрттан көп қысқаяқлар, қызлар, еркен халықтан кеткен болғанлар, еркен халықта Калмыкай Валиме, мында сордын естеліклерде бар, сол айтады, 30 қыз болып кеттік дейді. Кеткенлер военкоматтан қағыт келіп, сүйтіп кеттік дейді. А бірерде де солардың жоқ военкоматта да, сельский советлерде де атлары, солардың тұқымлары қалған жоқ сөйтіп мобилизоват етілген екендеріне. Сонан себеп, со тылда болғандардың ақынан жиылды со газет материалдан. Еркенев тауылынан Хапишты Вайсахан айтады, 17 жасына толған ем дейді, 10-шы класты құтылдым дейді, ертең суын мобилизоват еттілер Уралға дейді. Олар да көп болып кеткенлер. А біздің ауылдан, Икон халқы ауылынан бек көплер құлық еткенлер Рощада, Беломечетка бетте, Невинкадан ұзақ болмаған, сонерде оборонительный укрепление салғанлар. А көплер
yaslar dan baska ketken bu onlar. Menim kaynatam 5 yas bolup kettik dep munda sonda nesi var? Esteligi. Sol aytadı kimler, kimler bolup ketken. Tilekeyev Asan, Baysov Musa dep süt 5 yasta aytadı. Olardın da yok. Bir yerde de olardın aklından da yazılımdan yok. Süt 16 yasına tolganına im ketken meyim kaynatam. Anda vargan zamanda sol neden gazetten taptım men sol nedi. Свердловская правда деген gazetke sol kaynatam aklından yazılgan boyun eken. Boyu yetpeydi stanokka. Кишки отруш ясап, сон отруштун үстүнө минип, сүйтүп планды перевыполнять этеди, передовик деп сүйтүп газетке Свердловская правда деген газетке акынан статья чыккан болгон. Кітап еті бүлүктүн түзүлгөн, онда кавгадан кайтпай калган батырлар, акында кайтып келген ветераннар, партизандар, хатлар, райондун эстеликлери, тыл кулукчулар акында билдирүүлөр, кавга жылдарынын картлери, савгалар, аскерчилик кагытлары киргендер. Светлана Наймановаға істі бардырмаға еңіл болмады. Көп білдіруілер, атлар, тұқымлар, қағытлар маңыслеу, яңылысларды табу, тенлестіру, бөз икон яуаплықты емес беріп құлығы төді талаплады. Құры тұқымы бар болады. Құры біреудің аты, біреудікі Кумуковтың орнына Кумляков, Асмандың орнына басқа брат жазылынып, Каракаев Нурали деп эркен халыктан осы белгисиз болуп жок болуп калган. Онун акасынын аты өтүрк жазылган. Ашбек Берович, Ашбекирович. Каракаев, Карахаев, Каранахаев. Бир беш жерде беш түрлү со Каракаев Нуралидин аты. Сонун үчүн кеш этилинде көп заман кетти. Өтүрк жазып болуяктуу деп мен өзүмө сүйтүп неткемен үшін болсун. Үшін жазылсыңар сордун тукумлары, атлары, картлери, біреулер картлерін әкелдилер, біреулер бір ши ашемен білеймен, ақам наградалар бар, қайтып қалғы еткен білеймен деп біреулер сүйтіп әкелдилер. Кішкене кейіп әкелген со затқа да сүйіндім. Икон, ару болып жазылынған информацияда сүйіндім. Кітапты шығаруда МТЗУ-де Светлана Найманова Булгароваға көплеген адемлер ярдам еттілер. Сондай болып, финанс яқтанды Ноғайдың егіт яслары қолластылар. Олардың ар бірісіне тек кітапты түзген Светлана Туул барды халқ мүсірін білдіреді. Бүгінгі күнгі Қобан Ноғайдан 610 аскерші белгісіз йойылған деп тұрады. Соның үшін де ізлеу тергеу құлықлар енді бардырлақлар. Алды да сосы кітап батырлеріміздің атлары ман олар ақында білдіруілер мен енді де толастырлақ. Байлы радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов, журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын. Яхшылық паңалыңыз.